Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоғымбаева. Қарыз алушы мен банк арасындағы байланыстың жақсаруына енді қаржылық медиация орталығы да атсалыспақ. Қарыз алушы үшін орталықтың қызметі тегін көрсетіледі, ал екінші деңгейлі банктер қаржы орталығының барлық шығындарын көтереді. Алайда мұндағы келіспеушіліктерді реттейтін орталық басшысы тегін жұмыс істейтінін айтады. Олжас өз еркімен банк ұсынған жалақыдан бас тартқан. Осылайша ол екі жаққа да бейтараптығын сақтайды. Это опять же, как получается, как общественная нагрузка. Бұл мен үшін қоғамдық жұмыс тәрізді. Егер мен банк ұсынған жалақыға келісер болсам, онда бейтараптық туралы ешқандай әңгіме қозғалмайды. Бұған дейін бірнеше жобалар болды. Олар банктің не борышкердің құқығын қорғады, және солардың еншілес ұйымдарына айналып кете беретін. Бұл жерде маңызды дүние бейтараптық. Әрине, менде жалақыға жұмыс істегім келеді. Алайда оны алар болсам, онда мен бір тараптың мүддесін қорғаған болар едім. Бүгінде қаржылық медиация орталығы жеке тұлғаларға ғана қызмет көрсетеді. Заңды тұлғалардың ісін қарау үшін біраз тәжірибе жинақтау керек, дейді Олжас Құдайбергенов. Ал жеке тұлғаға мұнда бірнеше талаптар қойылады екен. Біріншіден, ол Қазақстан Республикасының азаматы болуы керек. Несие сомасы айыппұлмен қоса есептегенде 500 мың теңгеден асуы шарт. Сонымен қатар несие ісі сотқа жетпеуі қажет. Бұдан басқа несие банк тарапынан қайта құрылымданбауы маңызды. Сондай-ақ қарызды төлеу күні 90 күннен асып кетсе ғана қаржылық медиация орталығы бұл істі өз қарауына алады. Мы разделим заемщика на три. Біріншісінің қарызын кешіруге болады. Яғни біреуі қайтыс болған, үйі жанып кеткен адамдар, тағы басқа бастарына қиындық түскен адамдар. Екінші топқа ешқандай жеңілдік жасалмайды. Ондайларға өздері туралы дұрыс мәлімет бермеген, не болмаса активтері бар. Алайда қарызды өтеуден қашып жүргендер кіреді. Үшінші категорияға шынымен де жұмыстан шығып қалған, өздерінің мүмкіндіктерін дұрыс есептемеген, тағы басқа жеке бас қиындықтарына тап болғандар жатады. Айта кетейік, аталған қаржы медиация орталығы еліміздегі тұтынушы несиелерінің сапасын жақсартып, проблемалы борышкерлердің санын азайту үшін құрылды. Өткен жылы банктер төлеу уақыты өтіп кеткен қарыздар көлемін 676 миллиард теңгеге қысқарта алды. Келесі жылдың бірінші қаңтарына дейін екінші деңгейлі банктер төлем уақыты өтіп кеткен қарыздар үлесін өз портфелінің 10%-нан асырмаулары керек. Естеріңізге салсақ, бір жыл ішінде екінші деңгейлі банктер портфелінде мерзімі өтіп кеткен несиелер үлесі 34,5%-дан 27,7%-ға төмендеген. Еліміздің 15 банкі өз портфелдеріндегі проблемалы несиелердің үлес салмағын төмендеткен. Несие портфелін жақсарту бойынша алғашқы орында Альянс банкі тұр. Өткен жылы банктың жаңа акционерлері төлеу мерзімі өтіп кеткен несиелер көлемін 339,5 миллиард теңгеден 91,5 миллиардқа дейін, яғни 3,7 есе қысқарта алды. Осы жылы Альянс банк пен Темір банк нарықтан кетіп, орнына үш банктың бірігуінен пайда болған Форте банк келген еді. Жалпылай есептегенде біріктірілген Форте 295,7 миллиард теңгенің қажетсіз активінен айырылды. Екінші орында БТА – минус 10,5%. Бір жылда банк 218,1 миллиард теңгенің проблемалы несиесінен құтылған. Дегенмен БТА-ның үлесіне әлі де болса нарықтың 47,5% проблемалы несиесі келеді. Бұл 2013 жылғы көрсеткіштен де жоғары. Үшінші орында Казком. Мәселелі несиелер көлемі 206 миллиард теңгеге азайып, 625,8 миллиард теңгеге түскен. Үштіктің соңынан АТФ келеді. 2014 жыл барысында банк өзінің проблемалы несиелер үлесін 24,6%-ға, яғни 78,3 миллиард теңгеге азайтқан. Қазіргі несие мөлшері 240,2 миллиард теңге. Жалпы өткен жылдың қорытындысы бойынша несиені белсенді алатын өңірлер де анықталды. Көш басында еліміздің қаржы орталығы Алматы тұр. Бір жыл ішінде тұтынушылық несие көлемі мұнда 160,9 миллиард теңге қосып, көрсеткішті 976,8 миллиардқа жеткізді. Астана тұрғындары да көштен қалмақ емес. Бір жыл ішінде 36,7 миллиард теңге несие беріліп, жалпы көлемі 201,8 миллиардқа жетті. Ал бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын дегенлікпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.